Қызылорда облысында Конго қырым безгегінің ошағы болу мүмкін 115 елді мекен анықталды. Арнай мамандандырылған мекемелер қауіпті аумақтарды залалсыздандыруға кірісті. Кеселдің алдын алу шараларын арнай жұмыс тобы бақылайды. Өңірде наурыз айынан бастап қоршаған ортадан жиналған 730 кене зерттелді. Оның төртеуінен қауіпті вирус табылды. Биылғы жылы, былтырғы жылы қарағанда препараттың түрі ауыстырылды. 10%-тік цепек препараты қолданылады. Былтырғы жылы жаңа креолин қолданған болатын. Осы бағытта жұмыстар бүгінгіні басталып жатыр. Көктем жылу ерте басталады. Сол себептен бүгінгі күні жаңағы белсенділік бар кенелердің оған нақты дәлел осы есепті мерзімде қатты күн әлі сымаса да 21 адам кене шағу фактісімен медициналық көмекке жүгініп отыр. Тиісті ведомстволардың барлығына нақты атқарылатын осы эпидмаусымда жүргізілетін шаралар бекітілді.